Париждегі қазақ диаспорасының өкілдері болса, Наурыз мейрамын атап өтіп жатыр. Көктемнің шуақты мерекесін Франциядағы қазақстандық елшіліктің қолдауымен қазақтар қауымдастығы ұйымдастырған. Париж маңындағы Гар-Леганес қалашығында ұлыстың ұлы күніне орай футбол турнирі өтті. Көрермендердің назарына Қазақстан эстрадасы және халықаралық балалар байқауы жеңімпаздарының қатысуымен мерекелік концерт ұсынылды. Ал киіз үйде ұлттық киім үлгілерінің әйелдер зергерлік бұйымдары мен көшпенді халықтың тұрмыс тіршілігінде қолданған заттардың көрмесі өтті.